City 1 сертификаты атыраулық балықшыларды тығырық қатыреді. Арты қағаз басылық жұмысқа кересерін тегізіп жатқан көрінеді. Ал балық аулы маусымдық жұмыс болғандықтан құжат рәсімдейміз бе, әлде кәсібімізбен айналысамыз ба дейді. Еуразиялық одақ балықшылар үшін тәртібін өзгерте ме? Толығырақ келесі бейне материалда. Балық шаруашылығымен айналысатын кәсіпорындар тауарларын Еуразиялық экономикалық одақ елдеріне экспорттау үшін СТ1 сертификаттарын тапсырулары қажет болады. Кәсіпкерлердің айтуынша, олар тауарды экспорттау кезінде аталған сертификаттан бөлек бірнеше құжат әзірлейді. Енді олардың қатарына СТ1 сертификаты қосылса, бұл қағаз бастылықты көбейтер анық. Ал бұл балық аулау маусымы басталып, жұмыстың қызған шағында дайын өнімдердің сапасына кері әсерін тигізері сөзсіз дейді балықшылар. Бұл тез бұзылатын балық өнімдері үшін өте қолайсыз. Біздің мекемемізде өндірілген балық және балық өнімдерінің Қазақстанда жасалғандығы туралы СТ/КЗ сертификаттары бар. Сондықтан біз кәсіпкерлер палатасына Евразиялық экономикалық одақ елдеріне қажет СТ1 сертификатын алып тастау туралы ұсыныс жасаймыз. Атырау облыстық кәсіпкерлер палатасы өкілдері сертификатты алу жолдарын жеңілдету мәселесін қарастырып жатырмыз дейді. Тіпті алдағы уақытта СТ1 сертификатын талап ету ережесін мүлдем алып тастауға әрекеттенгендерін айтады. Біздің палатаның жанында отырыс өткіздік. Бұл отырыске салық қызметкерлерін шақырдык. Соның нәтижесінде ойға келдік, орталық әміне аппаратпен де сөйлестік. Енді бұл мәселені көтеріп атырмыз. Енді 5 мемлекет аралық қаттама толдырылады екен. Соған сәйкес бұл мәселені қосып, алып тастауға жұмыстанып атырмыз. Айта кетейік, СТ1 сертификатын алу үшін мекеме әр өнімді жөнелткен сайын 4 айлық есептік көрсеткіш көлемінде қаражат төлеуі қажет, ал алынбаған жағдайда кәсіпорынға айыппұл салынатын болады. Жалпы Атырау облысы бойынша балық аулаумен айналысатын 20-ға жуық кооператив бар. Өткен жылы оларға 15 мың тоннадан астам балық аулауға лимит бөлініп, 13 мың тоннаға жуық балық ауланған. Ал 8 мың тоннадан астам балық өнімдері шетелге экспортталыпты. Талғат Уәли, Атамекен, Бизнес арнасы.